Stockholm sindromu. Stockholm sindromu degen ne? Özün korlaşığa, özüne zәбір жеткізушіге, özüne қастандық жасаушыға берілу, onu мойындау және оған махаббатпен қарау. Bunu қалыпты психологиялық ақыл оймен қалай түсінуге болады? Sizlerge osu Stockholm sindromu turalı tarihi derekte әңгімені айтып, osu Stockholm sindromu adamların köpçülügünde bolatın және onun psikologiya ғылымы boyunca негіздері, tarihi sanadagı негіздері және саяси өміріміздегі құбылыстары туралы сөйлейміз. Ассалому алейкум, армысыздар көпшілік, алдарыңызда Серікжан Біләшұлы. Біздің бұл видеомызды көріп отырсаңыз, ендеше лайк басып және басқа группа топтарға бөлісіп бізді қолдаңыздар. Стокгольм жер жүзіндегі бразилдер білетін Еуропадағы ең әдемі, ең тыныш қала. Швеция жер жүзінің ішіндегі ең тыныш, ең бейбіт елдердің бірі. Қасындағы көршісі Швеция. Еуропаның кішкентай елі болғанмен 60% территориясының орман ұстап тұратын халқы сондай бай, бақауатты және олардың білім өресі жоғары, демократиялық деңгейі жоғары сондай бір ел. Енді осы Стокгольмді көп жұрт Еуропаның бір қаласы, Швецияның астанасы деп таниды. Ал қазақтар үшін Швеция бізге бұрын тым бейтаныс, тым алыс болғанменен атақты Сайрагус Ауытпай оқиғасынан кейін Швеция бізге бір табан жақындаған сияқты. Ал сол Швециядан Стокгольм қаласы адамзат тарихында Стокгольм синдромы деген атпенен белгілі. Стокгольм синдромы қазақша айтсақ Стокгольм құбылысы. Оны бір ауыз сөзбен қорытындылап жіберсек, өзіне зәбір жеткізушіге, өзіне қорлық көрсетушіге, өзіне қауіп төндірушіге, өзінің еркін адамдық құқын бұзушыға деген махаббат. Міне бұны Стокгольм синдромы дейді. Ендеше сіздерге осы әңгіменің алдымен тарихи негізін айтайық, артынан психологиялық анализін жасайық, сосын саяси өміріміздегі мысалдарын келтірейік. Әңгімеміз қысқа нұсқа болады. Бұның барлығы тым ертеде сол Швециядағы жасаған Жан Эрик Олсен деген азаматтан басталады. Өзі құрттай ғана жігіт, кәмелет жасына толар толмастан бұзақылықпен айналысады. Сөйтетте Швецияда түрмеге түседі. Жан Эрик Олсен. Ол өзі сол кинолардағы, кітаптардағы, аңыздардағы жаңағы бүкіл ел жұртты қырып жойған батырларға еліктегісі келетін адам болған. Сөйтіп батыр болып, ат шығарып, атақ шығарып, ел жұрттың жаңағы мойындауына, алқауына бөленгісі келіп тұратын адам болған. Елдер мені батыр болса екен, жаңағы мойында секен деп тұратын психологиямен ауырған адам. Ол да кейін анықталды. Осы Жан Эрик Олсен түрмеге түседі. Түрмеде ол өзінен де сұмдық сойқан 40-нешесінші жылдар дүниеге келген өмірінің 90% уақытын тіпті одан да көп уақытын түрмеде өткізген екінші бір қылмыскермен танысады. Оның аты Кларк Одерс Олсен болды. Ана Олсен, ана Олсен. Енді қазақшаға айтсаң, ана өлсін, ана өлем қапсын деген сияқты келеді. Ананың аты Олсен, ана Олсен. Енді осы екі Олсен мен Олсеннің атышулы оқиғасынан адамзат тарихындағы осы Стокгольм синдромы дейтін термин пайда болды, ғылымға енді және осы терминменен көптеген нәрселерді түсіндіруге келеді. Мына батыс ғылымында бір аурумен ең алғаш ауырған немесе ең бірінші байқалған адамның атымен атайды, сол жердің атымен атайды, өз осы сондай. Енді Стокгольм синдромы одан да бұрын адамдарда бар, оны жаңағы Зигмунд Фройд тағы басқа Израильдің психолог ғалымдары тым сонау ертеде барымталанып, жаңағы алып қашып кеткен қыздар және олардың сол психологиясы, өзінің жауынменен бір үйде тұру, өзінің жауынан жүкті болып бала сүю, осы адамдардың барлығында сол Стокгольм синдромы болды дейді. Оған басқа мысалды келтірмей ақ қояйық. Мысалы атышулы Шыңғыс хан. Шыңғыс ханның шешесі
ол да барымталанып кетілет. Шыңғысқанның әйелі, ол да барымталанып кетілет. Шыңғысқанда барымталанған әйелден дүниеге келген, оны өмір бойы сен көкжалы тұқым емессің дейді. Американың атақты жазушысы Иноуэ Ясашидің көкжал деген романында жазғанда, Шыңғысқанның өзінің аталастары сен көкжалдың тұқым емессің, сенің шешеңді барымталап кеткенде дүниеге келгенсің дейді. Шыңғысқан бала кезінде өзін сөйтіп қорлаған аталастарын бала кезінде жебемен атып өлтіреді. Иноуэ Ясашидің жазуында ол дүниеге келгенде қолына уысын жазбайды, алақан жазбайды. Әзір дегенде алақан жазғанда бір уыс қан болады. Яғни бұл дүниеге қан ұстап келген деп Жапонның жазушысы Иноуэ Ясаши соны керемет суреттеп жазған. Сол Шыңғысқанның әйелін басқалар барымталап кетіп, одан дүниеге кім келеді? Осы сізбен біздің мемлекетіміздің тарихындағы ерекше орны бар Жошы дүниеге келеді. Әйелін барымтадан құтқарып алып келген кезде әйелі сол әкелген күнін әлде одан ертесі күні босанады. Ол әйелі сол жақта бір жылдан артық барымтада болады. Сол босанғанда қатын кім қояды деген кезде Шыңғысқанның жолдасы ол қонақ қой дейді. Сөйтеді де Жошы дейді. Жошы енді қазақшаға жолшы деген сөзден шыққан болуы мүмкін. Жарайды. Бұл енді Стокгольм синдромының жаңағы израильдік психологтар және тағы басқа да психологтардың әсіресе Зигмунд Фройдтың ағылшын тілінде FRUED-дің айтуы бойынша бұл өте күрделі адамдардың генінде бар ауру. Ол тек сол кезде пайда болған жоқ. Жарайды, сөйтіп Джан Эрик Олсон Олопсонды көреді, сөйтеді де оны құтқармақшы болады. Швецияда жай анау мынау ұсақ түйек қылмыстағылар сенбі жексенбі күні үйіне қайтып кепілменен, одан қайтадан кеп түрмеге өз еркімен келіп, одан тағы өтініш жазып түрмеден шығып, одан қайтып түрмеде отырып қылмыс уақытын толтырады екен. Міне демократияның көкесі. Баяғыда қазақтар заманында түрмеде болмаған ғой. Өзі бай, ерекше демократия. Өте жоғары деңгейде салық алады. Ең кедейлерге мемлекет көмектеседі. Швеция. Ешқандай мұнайы жоқ, газы жоқ елдер осындай бай бақауатты өмір сүреді. Демократияның арқасында, әділеттіліктің арқасында, туризмнің арқасында. Сөйтіп Джан Эрик Олсон тағы бір түрмеден шыққан уақытында 1973 жылдың януарының 7-ші күні түрмеге қайтып келгенде өзімен бірге жарылғыш зат алып келеді. Сөйтіп жаңағы Олопсонды құтқарамын дейді. Өзінің табынатын жаңағы бүкіл бәленбай адам өлтірген офшым қылмыскер сұмдық енді. Сөйтіп өзі түрмеден шығып сыртта көлікпен күтіп тұрады, бірақ Құдай атқанда Олопсонның жаңа жарылғыш заты жарылғанда түрменің қабырғасы жарылмай қалады. Неге десең, ол жақ суық жақ, қабырға қалың болады, түрмені мықты құяды. Ол жаңағы Қытайдың салған құрылыс емес қой ол, құлап қалатын. Сөйтеді де түрмеде тек әйнектер сынады, болды, ештеңе болмайды. Сөйтіп Олопсонды түрмеден босатпайды, ары қарай тіпті жазалайды. Сөйтеді де енді қайтеді. Джан Эрик Олсон оны құтқару үшін одан да сұмдық оқиғаға бармақшы болады. Ол өзі түрменің сыртында жүр. Сөйтіп өзінің табынған Олопсонын құтқармақ үшін ол 73 жылдың 23 августында Швецияның орталығы Стокгольмдағы банкті тонамақшы болады. Сөйтіп ол жерде ол 4 адамды барымтап алады. Қолында кәдімгі автомат мылтығы бар, басқа қару жарағы бар. Сөйтіп те банктің ішіне бұқпантайлап кіріп, ішінен 4 адамды барымтаға алып, сол жерде жаңағы Швецияның полициясымен ұстатады. Қылмыс, ірі қылмыстар болмайтын, есірткі бизнесі болмайтын, жаңағыдай алаяқтық анау мынау болмайтын, дүкендерінің әйнек терезесіменен жаңа есігін құлыптап кете беретін, батыс елдерінің өзінде де қызығумен қарайтын Швеция сияқты бұндай байбақауатты елде бұндай оқиға тым сирек. Бүкіл ақпарат құралдары назарын аударады. Сөйтеді де 23 августе 28 августке дейін келіссөз жүреді. Әлі енді басқа елдерде болса тарс еткізіп баяғыда атады ғой жаңа төрт барымталанған төрт бейуазды ол кетсе кетсін дейтін еді. Бірақ Еуропа келіссөз жүреді. Сонда жаңа Олсонның талабы 3 миллион жергілікті ақшаны бересіңдер және Олопсонды менің қасыма әкелесіңдер дейді. Олопсонды әкеліп береді, түрмеден шығарып талабы бойынша Олопсонды әкеліп береді. 3 миллион жергілікті Швецияның ақшасын олар айтады, жаңа қолданылған, ұсталған ақша және сериалдары ұқсамасын дейді. Банктегі ақшалардың сериалы бірдей болады ғой.
Сал ең арты 001 болса, арты 002, 003 кете береді. Оны жариялай салады. Мындай ақшаны зор көлемде ұстаушылар болса деп банктен біліп қояды. Сөйтіп те ол жаңағы кәдімгі нарықта жүрген сериалдар ұқсамаған ақша болсын дейді. Банктен жаңадан шыққан ақша болмасын дейді. Олапсын келеді. Сөйтіп екеуі 4 жаңағы барымталанған 4 тұтқынды ұстап отырады. Ішінде жаңағы әйел заттар да болады 4-4 ішінде. Енді әңгіме осыдан шығады. 5 күн айтысады. Олсын бір полициядың жаңағы оға тысады кәдімгідей қырғын чайқас болады. Бірақ олсын бір полицияны жаралайды. Содан жаңағы су сұрайды, қарындар ашады. Не ғой? Қылмыста сауатсыз адам. Содан су сұрайды, тамақ сұрайды. Содан өзі тамақ ішіп, су ішкеннен кейін қалғандарын ана барымталанғандарға береді. Олар өздері де өлгелі үрейленген, басында бұлар бізді атады немесе полиция атады деп отырған, үрей ішінде отырған кезде жаңағы минерал сударды беру, тамақты беру, өздерінің асқан-тасқан тамағын беруі оларға ең үлкен психологиялық соққы болады. Бұны мына психология ілімі, psychology дейді. Осы психологияда көп деген ұстаздар, ғалымдар дәріс өткен кезде психологияда, осы психологияда бірінші айтатыны осындай мәселе. Адамның психологиялық қорғанын, адамның психологиялық әлсіз тұсын күйретіп жіберетін оқиғалар болады. Бір ауыз сөз. Ана мақпалдың әні болушы еді ғой, бір ауыз сөз дейтін сол сияқты. Сол ең бір әлсіз жерді құртып жіберетін бір қарекет, бір сөз болады. Осы Олсын мен Олапсынның өздерінен асқан тасқан тамақты жаңағы төрт барымталанған бейшараға беруі, олармен кәдімгідей жақсы қарым қатынаста болуы 5 күн бойы, ұрмай соқпауы, осы барымталанған төрт адамды психологиялық өзгеріске ұшыратады. Бізде шариғат бойынша олар жеңгірді дей саламыз, өте жеңілді, жың дей саламыз, бітті. Бірақ батыста бұны зерттейді кәдімгідей. Тентек бала не үшін тентектік істеді? Үй жұмысын орындамай келген бала өтірік айтады, үйде свет болмады, анау мынау дейді, әкем арақ ішіп кетті дейді, ручкам болмай қалды, қаламым болмай қалды дейді. Неге өтірік айтты? Соның бәрін батыста психологияны зерттейді. Бізде онымен есептесіп жатқан ешкім жоқ. Сөйтіп батыстан ғалымдардың көп шығуы батыстың психология ғылымының дамуынан. Онда қылмыскерлердің психологиясын, науқастың психологиясы, әйелдің психологиясы, мектеп баласының психологиясы, жаңа өтіспелі кезеңдегі жастардың психологиясы, оның барлығын зерттейді. Саясаткерлердің психологиясын зерттейтін ілім бар, арнайы түрде. Мысалы, біздегі саясаткерлердің психологиясы туралы бір психолог әңгім айтты ма? Ешкім айтқан жоқ. Мысалы, қоғамымызда болып жатқан неше түрлі құбылыстар бар. Тіпті психологиялық тұрғыдан дені сау емес, толыққан сау емес адамдар біздің қоғамымызда саясатқа кірем деп қоғамды алатайдай бүлдіріп жүр. Мына әлеуметтік желідегі неше түрлі ауру адамдар бар. Соның барлығына бізде осы Азия халықтарында психология ілімінің дамымағандығынан оларға сыртынан диагноз айтатын адамда жоқ, өзін өзі емдейтін адамда жоқ. Сондықтан жаңағы батыстық әлеуметтік желіменен біздің азияттық, әсіресе қазақ әлеуметтік желіні салыстырсаң, біздегілердің барлығының жүрегінде кек, өшпенділік, құсық, әлеуметтік желіде бірін-бір жамандау, қаралау, ал батыста болса не жазса да таптұйнақтай әдемі жазады. Осының барлығы бізде психологияның дамымауынан деп айтуға болады. Сөйтіп 5 күн бойы барымталаушы мен барымталанушы, тұтқындаушы мен тұтқындалушы бірге өмір сүреді. Әңгімелеседі, сөйлеседі. Енді осыдан барып әңгіме туады, осыдан барып гәп туады. Жаңа босатылады. Ең соңында 28 тамыз күні жаңа көзден жас аққызатын, тағы басқа да ана тұтқындалушыларға зияны болмайтын оқтарды пайдаланып, амалсыздан Олсын мен Олапсын бағынады. Бұл туралы жаңа деректі құжатта нелер де бар, қаншама жазба бар іздесеңіздер шыға келеді. Стокгольм синдромы деп іздесеңіздер шыға келеді. Сөйтеді де барымталанған төрт бейшара құтқарылады. Ал енді полиция олардан куәлік сұрайды. Ана төртеуіне қарсы куәлік бер дейді. Қалыпты құбылыс қой, не болды? Ешкім оларды кінәламайды. Жоқ, оларда кінә жоқ.
Ешкім төртеуде. Ішінен біреу шығып, тіпті жаңағы олысы мен олысынды құтқаруға, түрмедегі жағдайын жақсартуға қарсы қор құрады. Жаңылмаса біреу не әлде екеуі. Кем дегенде біреу құрады. Қателеспесем екеуі құрады. Қор құрып, қоғымнан жаңағы жылу жияды. Түрмеге, екеуі түрмеге сотталып кетеді ғой. Солардың бала шағасын өзін құтқаруға. Міне. Ол енді тағы бір нәрсе мәте. Ол Еуропа. Ол жерде сен кез келген ұйымды, кез келген қорды тіркей аласың. Заң талаптарына сай. Біздегі сияқты анау екен, ақ екен, көк екен деп, мысалы, нағыз ата жұртты тіркей алмай жүрміз ғой 4 жыл бойы. Онда жоқ оларда. Тіркей бересің. Мысалы, жат жұлдыздықтарға табыну қоғамдық бірлестігін құрам десең, ол. Кез келген бір діни сектаны құрам десең, рұқсат. Батыстың демократиясының көкесі осы жерде. Тіпті ол теріс болсын. Бірақ бір ғана шарт басқа азаматтардың адамдық құқығына тимесең болды. Заң бұзбасаң болды. Сөйтіп жаңағы екеуі сөйтіп кетеді. Ішіндегі біреуісі тіпті жаңағы олысымен бе, олысымен бе жаңағы тіпті не болып кетеді жаңағы. Сонымен енді кәдімгі махаббаттасып кетеді. Білмей отырмын, сол олысың мен ғой деймін. Қазір есімде қалмай отыр. Ол осы Жанерик олысым, немесе ана олысың деп іздесеңіздер тұр. Біреу солармен махаббаттасып кетеді кәдімгідей. Жанер, жан береді, махаббат болып келеді. Кейінгі өмірде түрмеге іздеп барады. Қысқасы төртеуі де солай болады. Бұл бірінші полицейлердің, Швеция полицейлерінің миын ашытып жібереді. Екіншісі сол 5 күн бойындағы текетіресте, енді ойлашы, ешқандай қылмыс көп болмайтын бейбіт Еуропа ол деген. Сонда осындай оқиға болып, бүкіл Еуропа қоғамының назарын аударғанда құтқарылған төртеуі керісінше өздерін барымталаған адамды жақтап шыға келеді. Бұны бүкіл полицейдің ми жетпей, ал Еуропада қылмыскерлердің психологиясын зерттейтіндер мынандай зардап шегушілердің психологиясы туралы оларда милар жетпейді. Сөйтеді бүкіл жер әлемінен психологтардан кеңес сұрайды. Сол кезде жер әлемдік психологтар бірлесе отырып, бұл синдромды Стокгольм синдромы деп атаған. Сөйтіп, осындай ауруға, осы психологиялық құбылысқа баға беріледі, ат беріледі, ат қойылады. Бұны қазір кейбір елдерде психологиялық ауру ретінде қарайды. Кейбір елдерде бұны құбылыс ретінде қарап ауру демейді. Кейбір елдерде бұны адамдарда болатын кең пейілдік, кең жүректік деп қарайды. Бірақ саясаткерлердің дені өзін қанаушы үстемтап өкілдерінен өзінің халқына жасаған қиянатын біле отырып, соған басыруды саяси психология, қоғамдық, социалдық психология бойынша. Бұны осы Стокгольм синдромына жатқызды. Сонда бұл Стокгольм синдромы дегеніміз жеке адамның жеке тұлғаның психологиялық әлсіздігі, немесе тұтас бір ұлттың тұтас бір қоғамның әлсіздігі терминіне айналып кетті қазір. Енді бұның бірнеше алғы шарттары бар. Бірнеше алғы шарттары бар. Біріншісі, төрт шарт. Тұтқиылдан келген үрей. Адам дайындалмаған, ойламаған жерден келетін үрей. Сен бейғамсың. Еш қашан ондай, мысалы, көлікті жүргіп келе жатсың, қағылып қалам, соғылып қалам деген ойын болады. Дайынсың. Бірақ сен қаланың ішінде көлік жүргізіп келе жатқанда алдыңнан ағып етіп айу шыға берсе, сен дайын емессің ғой. Қалада айу қайдан жүр? Ойламаған тұтқиылдан келетін үрей адамды осы құбылысқа апарады. Екінші құбылысы қорқу. Жаныма қауіп төнеді деп қорқу. Мен біттім, мынадан аман шықпаймын. Мені мыналар өлтіреді деген қорқу. Үшіншісі өзін барымталаушы, өзін зияндаушы, өзінің құқына қол соғушыға деген түсіністікпен қарау. Яғни зиян шегушінің кеңпелдігі, жүрегінің үлкендігі, жаңағы өзін зияндап тұрғанына қарамастан оған түсіністікпен қарау. Төртіншісі оған көмектесу басқышы. Ең соңында бұны күте тұрғысы екен ғой, осыған қайырласайын, көмектесейін деу. Стокгольм синдромының төрт басқышы. Тұтқиылдан үрей, тұтқиылдан ойламаған жерден келген үрей, одан қорқу, үшіншісі түсіністікпен қарау, төртіншісі көмектесу. Төрт басқыштан өтеді.
Al bunu tuğbası kaydan bastaladı. Birinci, jabir körsötüşü. Kukuğuna kol soğuşu, barımtala uşu, tartıp alışı, zor oker. Yani küştü bir tarafın iste düzeye asırı. Екінші басқышы жаңағы зиян шегуші тараптың барымталанушының құлдыққа түсушінің өз өмірінен алаңдауы, яғни мен өмірім бітті құрылды деп қорқуы. Үшіншісі барымталаушының зиян шегушінің құқыққа қол соғушының қол соғылушыға титтей жақсылық жасауы. Титтей жақсылық жасауы. Жан жеп отырған нанынан бір тістен беруі, ішіп отырған суынан бір ұрттан беруі. Осы барымталаушының жүрегіндегі әлсіздікті ұрып шығады. Осы ең өзекті жер осы. Яғни құқы тапталушы, құлдыққа түсуші, барымталанушы, жеке тұлға немесе қауым, топ немесе тобыр өзін барымтаға алушыдан титтей жақсылық көру. Титтей жақсылық көру. Шын мәнінде ол үлкен жағынан үлкен зиян ұшырап отыр. Rattitte jaksıl koyu. Al törtüncüsü jağağı akbarat gözünü çekti bolu. Barımtalan uşu, nemese kulduqqa tüsü uşu, nemese top, jeke top, nemese tobır, nemese kaum, koğam. Sırttan akbarat alalma, nadandık. Bükül oylanu mümkündükü bolma. Besincisi, bul kıyındıktan çeşet neşkim jok, bizde kutkarat neşkim jok de oylan. Осы бес барыста Стокгольм синдромы туады. Сондықтан сіздерге осы Стокгольм синдромы туралы әңгіме айтып отырып, енді бір неше мысал келтірейік. Бұны жаңағы Израильдің мамандары, сосын жаңағы кім, Сигмунд Фройд білесіздер, SIGMUNDFREUD, бұны қытайлар Флойды дейді, орыстар Зигмунд Фройд, Фрейд дейді ма, Фройд дейді, ағылшындар жаңа Сигмунд Фрейд дейді. Сигмунд Фрейд осы адамның анализі бойынша болғанда, бұл жалпы беттік психологиялық ауру. Бұны кәдімгідей емдеуге тура келеді. Емдеуге. Бұл социалдық ауру, қоғамдық ауру. Ол халықтық, топтық, тобырлық, ұйымдық сипат алады. Тіпті бір өңірдің өңірлік сипат алуы да мүмкін. Мысалы, бір қауым, бір мемлекеттің халқы тұтасымен осымен ауруы мүмкін. Өзін жаңағы билеп төстеушіге түсіністікпен қарау, ең соңында сол билеп төстеушінің қолайына жағатын жұмыс істеу, тіпті оған көмектесу, немесе бірінші басқышында үрейлену, ойламаған жерден тап болу, екіншісі бұдан құтқаратын ешкім жоқ деп торығу, ең соңында түсіністікпен қарау, одан әрі көмектесу. Бұл тіпті қоғамдық психологиялық сипат алады. Бір екі мысал келтірейік. Солтүстік Кореядан оңтүстік Кореяға тау асып тас басып қашатындар өте көп. Оны қытайша тобиджи дейді. Солтүстіктен құтылушылар дейді. Олар көп. Бізде мына Шыңжаңнан қашып келген қазақ алтау ақ қой, тағы бір кісілердің айтуында 28 қазақ былтыр кері қайтарылды бейресми деректе. Оны кім айтты? Тоқтар Жақаш Фейсбукінде жазды. Оны ол кісі қайдан алғанын өзі кейін түсіндірді. Жарайды. Кореяда ол өте көп. Оңтүстік Кореяда бұл солтүстіктен қашып құтылушылар, тобиджи дегендер өте көп. Ал осылар жаңағы Ким әулетінің, Ким Ир Ченнің, Ким Чжун Ынның, Ким Дайлдың, үш әулеттің ата, әке одан мына қазіргі жынды сүрей. Одан кейін өлтірісі белгісіз ана қарындасы билеп отырған, қорлығын қатты көріп отыр. Өз жерде бір адам қылмыс жасаса, оның ары бәленбай әулет туыс туғаны, түгенбай көршісі бірақ лагерге қамалады. Ауылдан ауыл, ауданнан ауданға немен кәдімгі рұқсат қағазбен жүреді. Жабай шөптің тамырын жейді, кәдімгі ішетін аспирин дәрі табылмайды, көзге түскен шелді алатын медицина жоқ, қызуды түсіретін температура түсіретін дәрі жоқ, туылған балалар бәленбай өледі. Міне, қоректік жетіспейді, осындай сұмдық ел. Енді сода жаңағы басына қауіп төнді ғой, бірдеңе бүлдіріп қойды. Бағып отырған шошқасын өлтіріп алды ма? Мысалы, жүз шошқа бағып отыр, біреу өліп, бітті басы кетеді, өлтіріледі, лагерге қамалады.
немесе бір деген бүлдіріп қойды, машинаның бір деңгесін бүлдіріп қойды. Кез келген қателікті өткізді, амал жоқ, ақыр өлем деді де теңізге күмп береді, немесе кемемен кеме арқылы қашып теңіз айналып отырып Оңтүстік Кореяға жетеді. Түбек қой, Оңтүстік Корея деген мысалы мынау сияқты түбек мысалы. Мынаның жартысы үсті Солтүстік Кореяда, асты Оңтүстік Корея. Мына жағының бәрі теңіз, мына жағы Қытай құрлығына тіреліп тұр. Теңіз арқылы да барады, тау арқылы да барады. Сөйтіп қашады өте көп. 38-ші параллель. Сонда сол жаңағы өзі өлім қаупіне басын тігіп ақыр өлетін болды, моданша құтылайын деп Оңтүстік Кореяға барған сол адамдар Оңтүстік Кореядан сен Ким әулетінен қорлық көрдің ғой, енді сол туралы айт дегенде сол Солтүстік Кореяның еңбек партиясын және Ким әулетін ақтап шығады. Олар бізді құтқарушы, олар бүкіл адамзаттың құтқарушысы, жарық жұлдызы деп айтады дейді. Себебі санаға сіңіп кеткен. Өз өмір бойы оның қорлығын көрді, аштығын көрді, зорлығын көрді, кез келген. Енді сен неге қашып келдің? Мен қателік өткіздім ғой. Не болды? Бір торапайды өлтіріп алдым абайсызда. Жаңа техниканың бір деңгесін бүлдіріп алдым. Мынандай да мынандай, мен жаңа кеше құлақ суды байламай кетіп, ана аз ағынды су мен бидайымның жаңағы бір шаршы метр жердегі бидай суға кетіп қалды. Шайып кетіп. Болды. Сол үшін басы кетеді. Міне. Немесе балам аш отыр еді. Бір тал жүгеріні ұрдап жаңағы сөмкеме салып алып қайтып бара жатқанымда жаңағы партия комитетінің секретары көріп қойды, енді басым шабынатын болды. Қателік өзінен іздейді. Өзінен іздейді. Қауымнан іздейді. Ана бәлен ба жүз мұ? Олар өздері оңбаған. Сон бәрін мейірімен, махаббатпен тәрбиелеп, біздің елімізді, халқымызды сөйтіп дұрыс жолға бастап келе жатыр деп айтады. Міне. Құлдық сананың екінші бір формасы Стокгольм синдромына келеді. Ұзақ уақыт құлдық, анау небәрі 5 күндік құлдық. Енді бұны жаңағы Израильдің жаңағы әскери соғыс бір психологы бар, атын ұмытып отырмын. Сол айтады. Хазжарт ма бірдеңе деген. Сол айтады. Бұл адамдардың тым ертедегі аңшылық кезінен қалған психология дейді. Адамдардың тайпа-тайпа болып өмір сүретінен келген психология. Енді біреулер айтады, бала кішкентай кезінен қалыптасады. Үлкендер себебі өз қарнашы отырған кезде дейді, үлкендер оған тамақ алып келсе дейді. Бірдеңені бойы жетпей, ағаштағы жемісті ала алмай тұрған үлкендерге алып береді дейді. Содан барып, мен әлсізбін, мен ештеңке істей алмаймын, мен ашпын, егер бұл болмаса мен өліп қалам деген психология баланың санасын орнай бастайды дейді. Сонда көптеген адамдар айтады, баланы осы Стокгольм синдромынан құтылдыру үшін оны жаңа жемісті сен мына ағаштан аласың ғой, сен мына ағаш кішкентай көтере аласың, енді осы ағашпен ананы түртіп көр, мына орындықты қоя аласың ғой, сен орындыққа шық, сен істей аласың деп оның өз бетінше күн көре алатынына сендіру керек дейтін адамдар бар. Сол Стокгольм синдромынан кейін құтылдырады дейді. Жаңа қазақта да сөз бар ғой, балық берме, қармақ бер дейді. Ол да дәлел. Мысалы, қаншама адамдарға көмектесеміз, е ең көп көмектесіп жүргендердің біріміз. Бір бергенді бір ап деп жеп алады, екі бергенді екі ап деп жеп алады, үш берген үш. А бірақ кейбір жігіттер айтады, аға мен мынандай бір жерге кіргізіп қойшы, аспаздық үйренейін, айтып кіргізіп қоямыз. Сол біраздан кейін өзі мәз болып жүреді, аға рахмет, бәленбай тамақ жасауды білдім, қазір мен заказбен түнде торт жасаймын, күндіз тамақ пісіремін, жағдайын жақсылап алғам, өнер үйреніп алғам. Бір жігіттер айтады, аға мен шеберлікке кіргізіп қойшы, кіргізіп қоямыз, шебер болып шығады. Бір жігіттер айтады, аға мен мына көлік жасағанды үйренсем, таныстарыңыз бар ма? Бар, кіргізіп қоямыз. Ал енді біреулерге ақша, киім кешек көмектесеміз, бір бергенді бір ап демеп алақан жайып отырады. Не ізденбейді, не өнер үйренбейді, басқа тәуелді. Ол ойлайды, осы азаматтар көмектеспесе мен өлемін деп ойлайды. Осының барлығы біреуге тәуелді болып қалу, тіпті ойлау, егер осы болмаса біз күн көре алмай қаламыз, дүние тастаңқан болып кетеді. Бұл да Стокгольм синдромының бір белгілері болуы мүмкін. Екінші бір мысал келтірейік. Мына 20 жылға жуық өмірін түрмеде өткізген Қытайдағы нөмірі бірінші шешен лексияшы бар, аты Чүйшоу деген. Оны мына 80 жылдарда телевизор көретін адамдар ертерек біледі, ертеде. Ол Чүйшоу аузы көпір, көбіктен көп сөйлейтін. Чүйшоудың 20 жылға жуық өмірін
Xitay Kompartiyası türmögü de qorluqpen ötküstüp jüret. Sodan keyin aqtalıp çıqat. Ziyallardı, baylardın baladarın türmögü tıqqan kezde ketet ol. Sonda ziyalı bolğandıq üşin ketet. Öz joğar bilimde azamat. Söytip, ışkı mıngıldım ba bir jerinde aytıp, adam görmögen qorluqpen 20 jıl ömürin ötküzöt. Keyin ol birtindep lekse söyley bastaydı. Мәдениет сорты көрсе аяқтады ғой, ақталды. Содан Қытай Компартиясы әгіне іліп алып жөнеледі. Содан біртіндеп ауданда, аудандан облыста, одан ең соңында провинцияның орталығында ең соңында Пекинде сөйлеп, кейін бүкіл әлемде лекция сөйлейтін болады. Бүкіл әлемде лекция сөйлейтін болады. Сөйтіп бір жолы Еуропаға ма, Америкаға ма бір жерге барып лекция сөйлейді әлгі чүйшо. Не дейді? Я, мен 20 жылға жуық өмірім өтті, бірақ партия мені ең соңында құтқарып алды ғой дейді. Партия мені ең соңында құтқарды. Не бопты? Туған анасы баласын ұрады, жаман болсын дей ма? Баласын жақсы болсын деп ұрады. Енесі тепкен құлының еті ауырмайды емес пе дейді әлгі. Лексиясын өстіп айтты. Партия менің туған анам, компартия менің туған әкем, ол мені өстіп, Ұрды, ол мен жаман болсын деген жоқ. Ақыры мен ең соңында құтқарып шықты ғой. Міне мен бүкіл Қытайға танылған шешен лексияшы болдым. Менің бүкіл жазған шығармам жарияланды, лексиям жарияланды деп радиода күні-түні партияның арқасы дейді әлгі. Өзінің жастық алтын ғұмыры, ең керемет өмірі сол Қытай Компартиясының қорлығында, зорлығында өтіп өткен, түрмеде өтіп өткен. Оны жаңағы анасы баласын жаман болсын деп айта ма? Баласы ол үшін анасына кек сақтау керек пе деп түсіндіреді. Компартия мені құтқарды дейді әлгі шешен айтты. Дәл сол жиналыста мына Еуропа ма Америка есімде жоқ, айта берейін шықайық бір. Сол шетелдегі Қытай елшілігімен қарым-қатынасы өте жақсы тайвандық бір профессор болған. Ол тайвандық. Ол Чан Кайшидің жаңағы дара билеушілігіне қатты қарсы болған екен. Ол күні-түні Қытай Компартиясының халықаралық, Қытай халықаралық радио торабын тыңдайды екен. Радиодан. Сөйтіп, кедейлікте, қорлықта, халықты азаттыққа шығарды, айтты бүйтті, бәлен жерден зауыт салды, түген жерде су станция салды, түген жерден бәленбайдың жұмысшыға жұмыс берді, ата-бабасынан, жеті атасынан жаңағы құл пәленшелерді құтқарды, күні-түні әгі профессор деген компартия десе өледі екен. Себеп дәл сол кезде Тайванда Чан Кайши және оның ұлы Чан Чжинго деген болды. Сол дара билеушілік жүргізді. Тайванның демократияға келуі сол Чан Кайши өлгеннен кейін болды. Мына Шыңжаңды, Шығыс Түркістанды билеген Шыңшы Сайдың өзі, жаңылмасам, сол 70-ші жылдарға дейін сол Чан Кайшидің қорғауында болды. Ол мың бір сапар еңбегімде жаздым. Шыңшы Сай бүкіл сол біздің аталарымыз жаңағы Шығыс Түркістан Үрімжіні азат қылайын деп Үрімжі бос қалады, Чан Кайши 40 неше КамАЗға алтынды тиеп қашады Тайванға. Сонда бос қалған, үкіметсіз қалған Үрімжіге бір аттам жер қалғанда Манас өзенінен аттамауға Шығыс Түркістанның әскеріне бұйрық келеді ғой. Сөйтіп Шығыс Түркістанның орталығы Үрімжі қаласына анау шөп жаққа келген арбашқан компартияның әскері Уаңжын келіп алғанға дейін Шығыс Түркістанның әскерлері Манас өзенінің бойында жатады. Жарым жыл жатады. Міне. Сол Чан Чжинго, Чан Кайши баласы Чан Чжинго сол кімді Шыңшы Сайды қорғауына алады. Шыңшы Сай болмаса қол қанға малынған бәленбай қарсыластарын өлтірген соны бәленбай рет сотқа тартып үстінен қыс қозғаймын деді. Чан Кайши құтқарады. Себебі Шинжаңнан ұрдап қайтқан КамАЗ алтынын береді. Шыңшы Сай өзі дара билеуші болды. Артынан жаны қысылған кезде Чан Кайшидің құшағына. Басында ол советшіл болды. Совет одағы Гитлер Москваға 30 километр қалған кезде Совет одағынан бет бұрып бүкіл коммунистерді түрмеге тығады. Артынан Чан Кайши келеді. Маузидонға адамдарыңды жібер дейді. Артынан Маузидонның інісін түрмеге тығады. Ол осындай саяси алаяқ адам. Ол дара билеу Шыңжаңды жалғыз өзі билеген, былайша айтқанда мемлекет сипатында биледі. Қытайдың Чан Чжингоның орталық үкіметіне бағынбай кетіп, өзі тәуелсіз мемлекет болуды аңсап, артынан жанына қысым келгенде Чан Чжингоның құшағына түсті. Сода жаңа профессорды айтайық. Сол профессор сол Чан Кайшидің Тайванды анау 70-ші жылдарға дейін дара билеуіне қарсы, өзі коммунистшіл болып кеткен. Бірден ызаланады.
Маған сөз берші дейді. Соны сөз береді. Ол айтады, мен өмір бойы жанкешіге қарсы болдым, ол дара беруші болды, демократиялық сайлау болған жоқ, басқалардың билікке келуіне рұқсат берген жоқ. Ал сендердің коммунистер төсеп, зиялылар 20 жыл соттады ма дейді, 80 жылдардың басы ғой. Сонда ол коммунистердің де дара билеуші ғой. Мен бүгін, егер сені тыңдамаған болсам, мен өмір бойы коммунистерге жақсы көзқараспен қарайтын едім. Сенің сөзіңнен кейін жаңағы мен коммунистер болдым. Яғни олар да дара билеуші, олар да халықты езуші. Сенің не жазығың бар, зиялы болғаның не мін ба? Сен сонда 20 жыл өміріңді қорлықты өткізіп, тағы компартия мені құтқарды деп айтасың ба дейді. Ойбай, жаңағы тайвандық профессорды Қытайдың консулы, өздерінің Қытайдың жұмсақ күштері бар ғой, біз әр елде мысалы Қазақстанда да Қытайша күштер бар, Қытайдың жұмсақ күштері, әдеби, мәдени, дипломатиялық байланыс дейтін, студент ауысамыз, ақ көк, концерт, кітап шығарып, сөздік құрастырып айтып бүйтетін жұмсақ күштер бар, бәрі сол Қытайдың ақшасымен істейді. Олар жаңағы профессорды шақырып алған, ойбай ойбай деп сахнадан түсіреді. Содан жаңағы Қытайдың нөмір бірінші шешені Чүйшаудың жүрегіне дерт түседі. Лаң таңғала, иә дейді. Мен қанша адам? Өмірімнің 20 жылын компартия құртыпты ғой дейді. Ол соны ойланбаған. Маған зиян салушы екен ғой. Мен өзіме зиян салып өмірімді қор, ең керемет, ең алтын жастық өмірімді, ең қызық көретін кезімді құртып жіберген компартияны мақтап, ақтап жүр екенмін ғой. Қытайға қайтады. Екінші сахнаға шықпайды. Компартия анам деген сөзді айтпайды. Көп өтпей өледі. Өзінің өмір бойы адасқандығын білген адам соны дерттен көтере алмай өледі. Жаңағы солтүстік Корейден қашып барғандар бар. Жаңағы Чүйшауда бар. Осының бәрі. Енді бір мысал келтірейін. Ол ертеде қай кітаптан оқығаным есімде жоқ, Қытай тіліндегі бір тарихи деректі оқығаным. Сонда жаңағы қолға түскен Қытайдың генералы ма, әскери бір мансаптысы. Есімде жоқ, қай кітаптан. Бұл негізі бір кітапта ғана жазылмаса керек, шын болған оқиға екен. Шын оқиға. Ол кітаптан шығып отырады екен. General Lismos Чан Кайши дегенде атып тұрады екен орнынан бүйтіп. Чест беріп. Чан Кайши Қытай компартиясының ата жауы ғой. Чан Кайшидің әскерінің бәрі Шыңжаңға, Шығыс Түркістанға жаңағы сүргінделген. Ей, сен мына Чан Кайши дегенде неге орнынан атып тұрып чест бердің? Сол үшін ұрады, соғады, мәдениет соны көрсінде түрмеге қамайды, айтеді, бүйтеді. Жаздым, жаңылдым дейді. Тағы бірдеңеде газетте ме радиода ма оңбаған анау мынау жаңжеші кертөң көрістік тобының кесірінен дегенде жаңжеші деген сөз шығып қалғанда атып тұрып чест береді. Жоқ. Кім айт, бала айтсын, шаға айтсын, оң адам айтсын терсін. Чан Кайшидің жаңжешінің аты шыққан мезетте атып тұрып чест береді. Мен орнықпын. Ол үшін көрмеген қорлық жоқ. Себебі анаған нандырып, сендіріп тастырған. Оның миы құлықталып қалған. Шешілмейді ары қарай. Ал ол шешілсе, ол өледі. Жаңағы Чүйшаудың миындағы дертінің емі шешілді. Ол оғанға дейін ұйқыда жүрді. Көзі ашық жүріп ұйқыда жүрді. Ол өзінің жаңағы түнде жүріп, жаңағы далаға қаңғып кететін ауру сияқты болды. Оның миы дуаланып қалды. Шариғат жайса жын кіріп кетті, компартияның қызыл жыны кіріп кетті. Көзін ашқан кезде қараса, істеген қылығаны кері қайта алмайды. Құсадан өліп кетті. Міне осындай Стокгольм синдромы туралы біраз әңгімелерді айттық. Мен тағы бір мысал келтірейін. Баяғыда қызық. Ана Қытайда бір сәлу дейтін, үшбұғы дейтін улы сүт порошогы сатылды ғой. Соны ішіп алып біраз қазақтың жаңағы не болды, ана қуығы тұтылды. Оны ішкендердің алды өлді әуелі. Ішінде өте улы зат бар екен. Кәдімгі аппақ порошок сияқты затты, химиялық затты қосады екен сүт деп сүттің орнына. Содан біздің бір туысқанымыз ауырып
Doktorga aparamız. Ol gün doktor da tanga jettirdik. Ağın ana deret yolun ana tas bol bayanan diken jağın işken sütü. Tas bol deret yolun bu. Arğaray so, büyürük tuğurduğu yöre diken əvəl. Kibir öler küsüp çeğindim. Men ay tuskanda aparıp men jürüm. Son bir kezde qalın qazaq geldi. Qan josa töbülüs. Birine bir pışaqta bolğan polisiyeler jürüm. Оның артынан бір кезде келді. Түннің бір уақ сағат 3 па 4 тып-тыныш докторханада лаңғатып қалған қазақ жүрміз. Содан мынау не дейді аударып жіберіңізші деді жаңағы ресепшндегі қыз. Бардым, сөзім қытайша білмейтін қазақ. Таудан түскен тура кәдімгі қақтап күннің астына 10 жыл қақтап қойған адам сияқты қуыраған кеуіп сыңғырлап бетін Yetinde bir artık bir gram mayı yok bir kakpış şirket eken tuğra. Yendi ananı janağı jayau Europa'a vardı sen jayau kete veretin jigittin özü gün. Sol jigit. Mo'un juvas jigit. Ne boldı? Men janağına mınağın 5 milyon de tapsır verdim. Mine kazırdık akşam mene 1000 dolar var. Yendi tağı mına tağı 2000 dolar tapsır deydi. Sonuna akşa tausılgan çeyim deyip tur. Мына елдер қызметке шығып банк ашылған кезде мен барып банктен депозитімнен қалған ақшаны алып келсем, соны түсіндірші дейді. Қытайша жеткізе алмай отыр екен. Қытай ғой. Не болып қалды дедім соны. Кергіп отырғанбыз жаңағы. Ананың қуғына байланған тас түспей, біраздан кейін түседі деп оны секіртіп, секірткізіп мазамыз кетіп отырғанбыз. Сөйсем, әк жігіт айтады. Әйелім өлемін деп дәрі ішіп алды, соны құтқарғанға алып келдік. Не болды? Неге өлемін деп? Сонымен ажырасайық деп едім, әйелім сөз тыңдамай доңбаған анау мынау. Сон енді үйдегілер ажыраса ажырасты деп, содан өзім де ажырасам ба деп ажырасайық деп едім. Әйелім қорқып кетті. Береке жоқ, күнде соғыс шығарады. Жоқ, нәрседен тасталқан боламыз бүкіл ел жұрт атаны. Содан ажырасайық деп едік дейді. Содан мен қатты кеп ажырасам десем өлем деп төле қалды. Бірінші рет емес шығар десем, бір екінші рет ма үшінші рет дейді. Енді сен оны неғып емдетіп отырсың деп. Неге емдетіп отырсың? Ол өзі Құдай берген өміріне қол жұмсап, өлем десе, өле бермесін ба деймін ғой, мен де заланып тұрмын. Соны қайтесің енді. Жуас жігіт. Қалымал беріп алдық қой енді, деп қойып отыр. Құтқарып, соны айттым, түсіндірдім. Жаңағы ресепшндегі қызға. Осы дәріменен таңға жеткізіңдер. Одан ары қарайғысы мынау төлеймін деп отыр. Егер таңға жетпейді десеңдер шығарыңдар енді дедік. Өзі де сол Қытайда ақша түгеген заматта докторханадан шығарып тастайды. Сонда сол жігіт көз алдағы қиындықтан құтылуды білмейді. Ол әйелдің әлегі бірінші рет емес. Өзіне андай қорлығы бар, бүкіл отбасына қорлығы бар. Бірақ сол өзіне зәбір жеткізушіден құтылудың жолын білмейді. Керісінше оны құтқару жолында. Тағы ол әйел не дейді, бірдеңе алып бер деген дейді, бірдеңе алып бер дегенде алып бермей қойып едім, содан бәле болды дейді ма, көп әңгімесін айтып ұмытып отырмын. Стокгольм синдромы. Мәселені шешудің жолын білмейді, өзіне жәбір көрсетушіге шексіз бағынады. Бұл жеке тұлғалардың, жеке индивидуалды тұлғалардың жеке ауруы және қоғамдық социологиялық ауру. Тайпалар. Бір тайпа екінші тайпаны жаулап алады. Салық төлетеді. Жерін істеткізеді. Малынан бәленбай салық алады. Ана тайпа сіңдіреді. Біз сені қорғап отырмыз. Егер біз болмағанда сендерді басқа бәленбай тайпа жаулап алады. Аналар сенеді. Соған сұлу қыздарын береді. Соған жаңағы ең бәленбай жыл еңбек етіп, еңбегінің жартысын ба одан көбіне береді. Соған мойындайды. Және он жақсы өрді, осылар бізді құтқарушы дейді. Ол бізде де бар. Орыстар бізді қырды ғой. 16 жылға аман келді көтерісі, албан көтерісі, қарқара көтерісі. Қырылды ма? Қырылды. Қытай асты ма? Асты. 21-22 жыл 2,5 миллион қазақты Ленин ашаршылық кезінде қырды ма? Қырды. 31-33-ті 4,5 миллион қазақты қырды ма? Қырды. 36-37 бүкіл зиялы қауымызды атып тастады ма? Атып тастады. Бірақ бізде білдей профессорлар әлі бар.
Mal ötünde jürgen edik. Biz de Stalin adam kıldı koy deydi. GMP'nin bir profesörümen osu turalı ustasıp kalğamız bir dastarkanda. Bildi. Ya biz mal ötünde jürgenimiz biz de adam kılgan Stalin koy deydi. Ben aytım, siz mal ötünde jürseniz jürgen çıkarsız dedim. Bırak biz mal ötünde jürgen yokmuz dedim. Bizden akelerimiz, bizden atalarımız, el jurttuğun aldın bastap, kalpka öner bilim jetkizip, akikatta jetkiz uşu oldu. Yok, men kazakta aytıp oturmın ana, mınau deydi. Stalin kança zavod saldı, kança mı industrialandırdı Kazakstan'da. Industrial degenin ne ekenin bilmegenimiz deydi. Sözünü suradım. Kança bala şağanız var? Bəlenbay ul, bəlenbay kızı. Jaraydı. Onda son bala şağınızdın ten jartısın kırıp tastayın dedim ben. Сөйтенде сіздің қалған балашағыңыздың бас-басына бір-бір зауыт салып берейін. Разысыз ба деп. Үндемей қалды. Міне. Өзін мәжбүрлеушіге, өзіне қорлық көрсетушіге тобыр ретінде, халық ретінде бағыну. Мойындау соны. Және бұл мені қорғап отыр деп сену. Қазақтарда әлі бар. Бізді Ресей қорғайды дейді. Бізді Ресей қорғайды. Соған сенетіндер бар. Бірақ бізді Құдай қорғайды. Бізді Біріккен Ұлттар Ұйымы қорғайды. Бізді Еуропа қорғайды. Бізді Америка қорғайды деген ұғым қазақта жоқ. Бізді өзіміз қорғаймыз деген ұғым жоқ. Біз өзіміз сатылмасақ, өзіміз мықты болсақ, халықаралық келісім шарттардың қандай болғанын өзіміз қадағаласақ, өзіміз саяси сауатты болсақ, өзіміз берілмесек, өзіміз осы өзіміз ішімізден шыққан сатқындармен дұрыс алыссақ, берекелі тату болсақ, саяси сауатты болсақ, мына елді жерді қорғап қаламыз деп ойламайды. Жақсы. Жеке индивидуалдық адамдардың басындағы және тұтас қоғам тобырлардың басындағы үлкен психологиялық кемістік Стокгольм синдромы туралы сіздерге біраз ақпарат айттық. Алдарыңызда Серікжан Біләшұлы. Бізді қолдаңыздар, комментарий жазыңыздар, лайк басыңыздар, тоқтаусыз таратыңыздар, тоқтаусыз комментарий жазыңыздар. Facebook, Instagram, Twitter, YouTube каналдарымызға тіркеліңіздер. Бұл ақпараттарымызды үздіксіз жора жолдас таныс білістеріңізге, алпыс апа жетпіс жездеңізге, құданың құдасына, құйрықтың сорпасына тарату сіздерден, айту бізден. Сау болыңыздар. Құрметпен Серікжан Біләшұлы.